Құрметті қазақстандықтар, сіздерді ата-бабаларымыз аңсап күткен тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздер ұстаздар қауымы, өзіміз үлгі бола отырып, өскелең ұрпақты отан сүйгіштікке, патриоттыққа және тілді құрметтей білуге әрқашан дайындап отыруымыз қажет деп білемін. Қазақстанның ертеңгі болашағы республикамыздағы білім мен ғылым жүйесіне де тікелей байланысты. Осы жолы біз математика, информатика, физика пәндері бірлестігінің ұстаздары тәуелсіз Қазақстанымыздағы ғылым мен білім жолын дәріптегіміз келіп отыр. Кеңес одағы жүйесінің күйреуі барысында республика ғылым мекемелері дағдарыс жағдайында болды. Министрліктің ұсынысына сәйкес 1992 жылы Қазақстан Республикасының президенті ғылымды жетілдіру және республиканың ғылыми техникалық потенциалын дамыту туралы жарлыққа қол қойды. 1995 жылғы Конституция бойынша баршаға бірдей міндетті болып есептелетін толық орта білім алуды мемлекет тегін жүргізеді. 1996 жылы Қазақстан Республикасы президентінің Қазақстан Республикасында ғылымды басқарудың мемлекеттік жүйесін жетілдіру шаралары туралы жарлығы шықты. 1996 жылы мемлекет ғылыми саласын қайта жаңғыртуға, академиялық ғылымның реформалық жолдарын анықтауға бет бұрды. Бүгінгі таңда республика аумағында жеке меншік және мемлекеттік көптеген оқу орындары білім беру жүйесін сыбайлас жүргізуде. Яғни 1995-1998 жылдар аралығында жеке меншік оқу орындарының саны 41-ден 88-ге дейін өсті. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті қоры, қоғамдық қоры 2010 жылы ЮНЕСКО-ның ұйымдастыруымен өткен білім конференциясына қатысушылар адамзаттың басын біріктіретін білім ғана деген байлам жасады. 2001 жылы 1996 жылмен салыстырғанда мектептер мен олардағы оқушылар саны 3 есеге артты. Мектептер мен жоғары оқу орындарындағы жастардың білім деңгейін жетілдіру мақсатында республика көлемінде әртүрлі деңгей дәрежедегі оқу орындарын лицензиялау мен аттестациялаудың нормативтері белгіленді. Қазақстанда алғаш рет 2017 жылы Экспо көрмесі ұйымдастырылды. Аталған көрме 10 маусым 10 қыркүйек аралығында еліміздің астанасында өткізілді. Көрмені тамашалауға әлемнің түпкір-түпкірінен 3 миллион адам келді. Білім беруді және ғылымды дамытудың 2016-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының қорытындылары қойылған мақсаттар мен міндеттердің 93,4%-ға орындалғандығын көрсетеді. Осы аталған жылдардағы өзгерістер еліміздің тәуелсіздік алған кезеңнен бері қарай ғылым мен білімнің алға қарай ілгерілеп келе жатқанын айқын дәлелі. Сондықтан да тәуелсіздігімізді қастерлейік, қадірлейік. Сіздерді Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын.